Ал Кызылорда облысындагы 35 мыңнан астам тургуну бар Жалагаш ауданында орталык аурухана жок. Ем-дом издеген науқастар ауылдык эмдөө мекемелерине жаткызылган. Бурунгу аурухана апатты жагдайда болгасын өткөн жылы толугу менен сүрүлүп, орнуна жаңа медициналык нысан курулушу басталган. 4 миллиард теңге жумсалатын кешен жоба боюнча келеси жылы пайдаланууга берилет. Сапалы медициналык көмөккө зарыл тургундар облыс орталыгы немесе өзгө өңүрлөргө сабылууга мажбур. Осы ретте жергиликтүү бийлик аурухана курулушун осы 2020-нын аягына дейин бүтүрүүдүн жолун караштырып жатыр. Тилчи тарқатсын. Аурухананың жоқтығы кешегі карантинде қатты білінді. Аудан бойынша 112 адамнан коронавирус анықталып, 225 тұрғын пневмонияға шалдыққан. Провизорлық стационарлар, мектеп, лагерь және ауылдық ауруханаларда дайындалды. Ауданымыздан 40 шақырым қашықтықта орналасқан мәдениет ауылдық ауруханасы типтік жобада салынған. Сол жерге біз 105 төсек инфекциялық төсекті орнатып, сол жақтан біз халыққа қызмет жасадық. Ол жақта бүкіл жабдықтармен, рентген аппараттармен бәрі қамтылған. Пандемияның шарықтауша ауданымызда шілде айына келді. Шілде айында бізде 80 төсектік провизорлық төсек, 25 төсектік КВИ инфекциялық барлығы 105 төсек халыққа қызмет жасады. Пандемия шеңгел тырнағын жия қоймай, екінші толқынымен үрей ұшырған шақта ауданға заманауи ауруханаға керектігі анық. Сондықтан 100 орындық емдеу нысаны құрылысына 2021 жылы бөлінуі тиіс қаржыны биыл бағыттау жолдары қарастырылып жатыр. Нысан өтпелі болатын боласын, жалпы қаражат келесі жылға қаралған болатын, оның құны қалған қаражаты 2 миллиард 400 миллион теңге құрайтын. Сонда аймак башчысы барлыгы да осы маселени көтеріп, республикалык бюджеттен үкмөтпен сол 2 миллиард 400 миллион бийликке шешүү жолдары карастырылды, азыр көзделүүдө. Жыл аягына дейін медициналық нысан ел игілігіне берілгенмен оның кәріз жүйесі шешілмеген. Одан бөлек аудан орталығындағы 20 төсектік жоқпалы аурулар ауруханасы және ауысымына 250 адам қабылдайтын емхана мен мектептерге қалдық су шығаратын желі ауадай қажет. 2009-2013 жылдары екі кезеңді кәріз жүйесін тарту жұмыстары жүргізілген. Бірақ құрылысты өткізуші облыстық құрылыс басқармасы мен қабылдап алушы денсаулық сақтау басқармасы араларында келіспеушілік туындауы салдарынан нысандар коммуналдық меншікке алынбай қараусыз қалып, қондырғылар мен құбырлар талан-таражға түскен. Енді жергілікті әкімдік тарапынан тұрғындар денсаулығы мен санитарлық тазалыққа тікелей әсер ететін коммуналдық желіні жаңадан жобалы жұмыстарына облыстық бюджеттен 46 миллион теңге қаржы бөлінуіне өтінім тапсырылды. Аурухананың құрылысы, мына біздің емханамен байланыстырып, қасымызда инфекционный отделениесі бар. Барлық осы микроклимат осы жерде ауруханаға белгіленген. Осы үлкен әлеуметтік нысандардың бәрін бір жүйеге, кәріз жүйесіне қосып, сыртқа 8 километр жерге дейін апарып, биологиялық тазарту, жаңағы станция қондырғыларын сондай жобаларды, сол жобаның ішінде сондай жұмыстар қарастырылатын болады. Сол кезде бұл жоба бәрі толық іске асырылып жатса, барлық кәріз жүйесінде толық мәселесі шешілетін деген сондай жұмыстарымызды белгілеп отыр. Орталық ауруханасы жоқ ауданның дәрігерлері індеттің екінші толқынына орай мәдениет Аққұм ауылдары және Жалағаш кенті бойынша 150 төсек орын әзірлеп қойды. Қамбар Бекенов, Қанат Еңсебаев, Айтмұхамед Байділдаев, Қызылорда облысы, Хабар 24.